Жыл сайын тамыздың 21 мен қыркүйектің 21 аралығында елімізде тілдер мерекесі өтеді. Шара барысында әр ұлттың тілі бір жаңғырып қалады. Бүгін Астана қаласының тілдерді дамыту басқармасы мен руханият орталығының мамандары ойын-сауық орталықтарын аралап, балалардан ана тілі тақырыбында тақпақ сұрады. Тыңдайтұғын құлақ болса, тіл туралы өлең көп ақ екен. Қазақша ойлайықта ойнайық мектеп оқушыларын арналып өткізілген шара осылай аталды. Тағылымды мақал айтып сайысқан балалар жұмбақ жасырудан да жан салмады. Қара жорғаны 40 құбылтып биледі. Ана тілі туралы тақпақтатқанда таңдайлары тақылдап тұрды. Ана тілін баға басақ қалай біз. Өзіміздің сондай болмақ бағамыз ана тілін кім аялай білмезде анасынан безген ұл деп қараңыз. Қазақ тілі қазақтың ана тілі, бірақ оған адам аз бас етін. Қазақ тілі қазақтың дара тілі, кейбіреулер өз тілін шұбарлайды. Ана тілін арым бол, ятым бол, тұрпетсе өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Бір қызығы мүдірмей өлең оқығандар отбасында ана тілінде сөйлесетіндер болса, кібіртіктеп қалғандары үй ішінде орысша шүлдірлейтіндер болып шықты. Тілге құрмет ата-аналар тарапынан кемшін түсіп отыр дейді Дүрия Жиынбекова. Отағасы айтты, енді өз бала үйреніп алады ғой, жүре-жүре бере. Орыс мектебіне бермедінде өкінбеген. Қазір бәрі де қазақ тіліне көшіп жатыр. Елбасымыз айтты оның үстіне. Бірінші өз тіліңді білген, ана тіліңді білген деген. Міне, сол шешімменен қазақ мектебінде оқып жатырмыз. Елорда балаларының тілін қазақшалауға бағытталып түрлі әдістемелік құралдар мен кітаптар жарық көрді. Кішкентайларға ғана емес, үлкендерге де ұлттық салт-дәстүр мен әдеп-ғұрыптарды үйрететін іс-шаралар жиі өтеді. Осылайша халықтың ділі мен тілі түзеліп келеді дейді мамандар. Біршама уже алдыға ілгерілегенбіз. Бұрын кейбір мекемелер, ой, біз осы іс-шараға қатыспай-ақ қояйықшы. Біз конкурстан өтпей қалды деп айта салыңыздаршы деп сылтау айтатын. Қазір жоқ тұр. Өздері ұсыныс білдіріп жатыр. Біз осындай іс-шара өткізейік деп едік. Дәстүрлі тілдер мерекесі қыркүйектің 3-ші жексенбісіне дейін тойланады. Ал бүгін қазақша ойлап ойнаған 70 шақты жеткіншектердің бәріне ана тіліндегі ертегі жинақтары мен тіл дамыту оқулықтары тарту етілді. Мөлдір Нұрман, Мақсат Тастембек, Қазақстан ұлттық арнасы.